Екінші сыныптарға жаңа оқу жылынан бастап шет тілі оқытылмауы мүмкін. Оқу ағарту министрлігінің бұл ұсынысы қоғамдық талқылауға шығарылды. Бұл бастауыш сынып оқушыларына жүктемені азайту мақсатында жасалып отыр. Яғни министрліктегілер балалардың қазақ тілін жіті меңгеруіне мүмкіндік бермекші. Енді келесі оқу жылынан бастап бірінші сынып оқушысы тек бір ғана тілді оқиды, ал орыс тілі екінші сыныптан, ағылшын тілі үшінші сыныптан қосылады. Сондай-ақ бастауыштағы көркем еңбек пәні еңбекке баулу және бейнелеу өнері болып екке бөлінеді. Бұл әр пәнге көбірек уақыт бөлу мақсатында енгізілмек. Бірақ түпкілікті шешім қабылданып, аталмыш өзгерістер оқу бағдарламасына әлі енгізілген жоқ. Түзетулер 24 сәуірге дейін қоғамдық талқылаудан өтуі тиіс. Негізгі мақсатымыз оқушыларға жүктемені азайту. Сондай-ақ біз бірінші кезекте оқушылардың ана тілін үйренуіне баса назар аудардық. 2023-2024 оқу жылынан бастап 10-ші және 11-ші сыныптарда ағылшын тілін үйрену бір сағатқа көбейтіледі. Яғни жаратылыстану математикалық бағыттағы сыныптарда ағылшын тілі 3 сағат, қоғамдық гуманитарлық бағыттағы сыныптарда 4 сағат оқытылады.